Барлықтарыңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін шайға өте дәмді және қол жетімді заттардан жасалатын муравейникті дайындаймыз. Үй температурасындағы сары майға бір жұмыртқа, ұн және қопсытқыш қосып араластырып, жақсылап қолымызбен илеп аламыз. Илеп болғаннан кейін 30 минуттай бұқтырып қоямыз. Қазақша контентті қолдап, менің видеоларыма лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Және осы видеоның астындағы подписация батырмасын басып, тіркелуді де ұмытпаңыздар. Одан кейін осылайша қолымызбен сопақша етіп формаға келтіріп, ет тартқыш машинкаға барлығын өткізіп аламыз. Противенге пергамент қағазын төсеп, үстіне саламыз, 180 градуста 25 минутта пісіріп аламыз. Бұл муравейниктің ең жасалу жолы оңай түрі. Піскен муравейникті табаққа салып, қолымызбен осылай бөліп, майдалап аламыз. Әбден бір келкі ғып, майдалап болған соң, үстіне варенка қосып, әбден араластырамыз. Осында шұңғыл ыдысқа салып тарелкамызға аударамыз. Міне осындай әдемі және тәтті муравейник дайын болды. Видео ұнап жатса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар.